индексі Pixar деп аталады. Pixar-қа жаңадан кірген кезінде көбінесе, бұл интернет арқылы істелінеді. Жаңадан кірген кезінде сізге мындай нәрсе шығады. Мен қайттан кіріп көрсетейін. Көбінесе реклама шығады. Менде шығып тұрған жоқ. Андай платный бірдеңе дегендер шығып тұрады. Менде не ақып шықпай жатыр. Соны жағынан X-ті басасыздар, дағын өшіріп тастайсыздар. Сөйтіп ары қарата жұмыстарыңыз жасай бересіздер. Плюс-ті басасыздар. Бұл жерде не істеуге болады? Бұл жерде бағанағы мындай круглы деген сияқты әртүрлі фотоларыңызды өзгертуіңізге болады және де қосымша суретіңізді қиюыңызға болады. Мысал ретінде алайын. Мысал ретінде так. Жаңағы суретпен көрсете берейін. Бұл жерде мынандай функциялары бар. Инструментіға кірсеңіз, обрезать деп кесе аласыз суретті. Одан кейінгісі инструментіға кіріп, свободная воля деген бар. Мына жерде кірсеңіз, кисти тұр, міне ластики адамның бейнесі тұр. Осы адамның бейнесіне басатын болсаңыз, сіздің неңізді кесіп береді. Қазір көрсетемін сіздерге. Следующий. Сызып басам, не көрдіңіздер ме? Не? Мен жан-жағымдағылардың бәрін алып тастап, тек қана осы суретті ғана алдым. Осындай ғып істеп бере алады. Бұны қолданудың бір несі, бүйтіп жақындатып тұрасыз да, қызыл болып тұрған жердің бәрі қалады. Сондықтан шет-шетін өшіріп шығуыңызға болады. Ластикті басасыз, екі рет басаңыз, міне мынандай размер шығады. Яғни жуан жіңішке сияқты. Осы арқылы шет-шетін бәрін өтелтіп етіп шығуға болады. Яғни керек емес жерлерін. Өстіп удалить ету арқылы сіз жақыннан жұмыс жасайтын болсаңыз жеңіл болады өзіңізге. Өстіп мысалға кейбір суреттерде болады ғой, артқы фон ұнамай қалады, не сонда кезінде осы арқылы өзіңізді ғана қиып алып артқы фонды өзгертуіңізге болады. Өстіп жақындатып жіңішкертіп жасауға болады. Так, мына жерде былай келеді екен. Ал бірінші тұрған кист, кейбір жерде кетіріп алған жерлеріңізді өйстіп кистімен қайттан қалпына келтіріп шығуыңызға болады. Жалпы осылай істелінетін нәрсе, осының следующийді басасыздар, осындай бір не келтіріп береді, одан кейін оны сохранить етулеріңізге болады. И артына фон қоюға болады. Әсіне следующий деген басамыз. И сохранить дейміз. Енді готовын басамыз. Қайттан кіреміз. Плюс енді фон мысалға. Любой фонды алуыңызға болады. Іздеп өзіңіз табуыңызға да болады фондарды. Поискпен немесе мынандай белгілі бір фонды алуыңызға болады. Және де төмен жақтағы бағанағы добавить фото дегенге кіресіз да. Бағана қиып алған суретіңізді алып добавить етесіз. Міне, істеп фонын өзгертуге болады. Осындай функциясы бар. Және де одан кейінгі функциясы инструментіға кіреміз. Вырыз форма. Әртүрлі формада кесуіңізге болады. Мысалы, мынаны томалақ қып кесуіңізге болады. Шар қып кесуіңізге, немесе жүрек қылып кесуіңізге болады деген сияқты. Міне, осындай бар. Одан кейінгісі бұл жерде и плюс так, бұл жерде де удалить етуге болады. Не удалить деген бар, но бірақ бұл удалить егер сіз бұның андай платный сатып алсаңыз, кәдімгідей бұл жерде белгілі бір нәрсені удалить етіп береді. Негізі өте күшті удалить етеді, маған ұнайды негізі удалить ететін нәрсесі. Бірақ бұл ақылы түрде, міне көрдіңіз ба, мына түймені удалить етіп тастады. Осындай бар. Одан кейін ары қарата өзіңіз көріп алуыңызға болады. Әртүрлі нәрселердің эффектілері бар. Неше түрлі, мысалы, міне возмещение, анау мынау эффектілермен қолданбаймын. Бұл жерде в основном мен қолданатын нәрсем бағанағы круг қылып істеймін и артындағы фонын өзгерту үшін суреттерімді қиып аламын. Преображение деген бар, лицо
неңізді жасап береді. Мысалы, авал деген сияқтыларыңызды арықтатып, көзіңіз нос деген сияқтыларды істеп бере алады. Одан кейінгі стикер қолдануыңызға болады. Бұл жерде өзіңіз поисктан іздеп аласыз, мысалға Instagram деп, мысалға мындай стикерлерді қоюыңызға болады. Иә, осындай қылып. Одан кейін тағы да қандай бар? Вырез бар, текст жасауыңызға болады тоже бұл жерде. Бірақ мен текст жасамаймын, ұнамайды. Суретке қайттан сурет қоюыңызға болады. Кистелер бар, неше түрлі кистелер бар. Мысалы, мынандай так, мына бабочканы алсақ, міне де бабочкалар жасауға болады. Одан кейін маскалар бар, рисовать етіп жасауыңызға болады. Өте көптеген функциясы бар, соларды қарап үйренуіңізге болады.